2022 жыл балалар жылы деп жарияланды. Ерекше қажеттіліктері бар балалар сапалы инклюзияға қол жеткізе алуы тиіс. Кеше Қарағандыда облыстық 5-ші психологиялық медициналық педагогикалық кеңесінің ашылуы өтті. 1-ші наурыз алғыс айту күні нөмірі 88-ші жалпы білім беретін мектеп базасында нөмірі 5-ші Қарағанды облыстық психологиялық медициналық педагогикалық кеңесі өз қызметін бастады. Психологиялық медициналық педагогикалық консультация 0-ден 18 жасқа дейінгі ерекше қажеттіліктері бар балаларды тексеруді және оларға кеңес беруді жүзеге асыратын арнайы білім беру ұйымы болып табылады. Қазір облыста 5 орталық жұмыс істейді. Бұл білім беру ұйымы 70 мыңнан астам балаларға қызмет көрсететін болады. Нөмір 5-ші ПМПК өткізу қабілеті жылына шамамен 100 баланы құрайды. Бұл орбитада орналасқан нөмір 1-ші ПМПК-ға балалардың кезегін 2 есе азайтады. Нөмір 1-ші ПМПК-да ұзын сонар кезектер бар екен ескере отырып, ата-аналардың өтініші бойынша нөмір 5-ші ПМПК мүмкіндігінше балаларды Қарағандының басқа аудандарынан да қабылдауға тырысады. Орталықта кедергісіз орта құрылды. Мұнда пандустар тұтқалар бар, табалдырықтар жоқ. Тактильді жолдар салынған және де мамандар штаты жасақталған. Үй жайларда ерте, мектепке дейінгі және мектеп жасындағы кабинеттерде балаларды тексеру және оларға кеңес беру үшін қажетті жабдықтар мен диагностикалық әдістемелер бар. Сонымен қатар невропатолог, психиатр, дефектолог, сурдопедагог, тифлопедагог, педагог-психолог, әлеуметтік педагог дәрігерлер кешенді кеңес береді және тексеру жүргізеді. Мүмкін сіздер білесіздер, мүмкіндігі шектеулі балалар саны бойынша біздің облыс көш бастап тұр. Бүгінгі таңда бізде осында 14 мыңға жуық бала бар. Облыста 31 арнайы ұйым бар. Олар 3 балабақша, 11 түзету кабинеті, 5 психологиялық медициналық педагогикалық кеңес, 2 16 орталығы және балаларға арналған 10 арнайы мектеп интернат. Ашылу салтанатына Батыл жүрек қоғамдық бірлестігінің өкілдері, қалалық білім басқармасының өкілдері, нөмірі 88-ші мектеп басшылығы, білім басқармасының мамандары және де Қарағанды облысы әкімінің мүгедектігі бар адамдар мәселелері жөніндегі штаттан тыс кеңесшісі Нияз Сүндетәлиев қатысты. Нөмірі 5-ші психологиялық медициналық педагогикалық кеңесі Мұстафин көшесі 28-ші ғимаратта нөмірі 88-ші мектептің бір жақ бүйірінде орналасқан. Арман Қазбекұлы, Айша Үсенбекова, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.